Алматыда 7 жасар қыз ауруханаға ауыр жағдайда түсіп көз жұмды. Қара жамылған отбасы үш ауырып жедел жәрдеммен ем-дом алған қыздарының өліміне ақ халаттыларды кінәлап отыр. Анасының айтуынша оған дейін өмірге құштар баласының денсаулығында ешқандай кінәрат болмаған. Ал дәрігерлер болса шақыру журналында Василина Бражникованы тіркелмеген деп айды аспаннан бірақ шығарыпты. Қаршадай баласының ажалын қан жұтқан анасы жедел жәрдем қызметкерлерінен көріп отыр. Бұл жағдайға ол дәрігерлердің салғырттығы себеп дейді. Яғни жайғана іш ауырған жасөспірімге алып ұшып жеткен ақ халаттылар диагнозсыз 12 жастан асқан балаларға ғана ішуге болатын дәрі берген екен. Ал Василина небәрі 7 жаста болған. Көз жасы көл болған ана қызынан қапыда айырылып қалғанына әлі де сене алар емес. Қазан айында сабақтан келген екінші сынып оқушысы Василина Бражникованың іші ауырып, жүрегі айныйды. Қызының денсаулығына алаңдаған анасы тез арада ауруханаға жеткізген, алайда ауыр жағдайда жан сақтау бөліміне түскен оны аман сақтап қала алмапты. С 13 числа, получается, я вызывала скорую. Ұлым мен қызым ауырып, жедел жәрдем шақырдым. Жексенбі күні болатын. Василина ішінің кішкене ауырып тұрғанын айтты. Сөйтіп фельдшер қарағандай болып, асып бара жатқан ауруы жоқ. Сабаққа бармау үшін айтқан сылтауы деді де, дәрілер жазып беріп кетті. Ал бірнеше күннен соң балапаным ауыр жағдайда комаға түсіп, ертесіне одан мәңгіге айырылып қалғаным туралы хабар естідім. Дәрігерлер Василинаны жүрегі тоқтап қалды депті, десе де марқұмның жақындары барлығына фельдшердің ішуге берген дәрісі себеп деген пікірде, өйткені бұған дейін денсаулығының бұлайша ауырып көз жұмуы көңіліне күдік ұялатып отыр, ал дәрідегі нұсқаулықты перзентінен айырылғасын бірақ қарапты. Самое главное, виноваты вот этот фельдшер. Кінәлі адам ол фельдшер. Өйткен ол қызыма тайлолфенхот атты дәріні жазып берді. Қарсы нұсқаулығын қарасам, Василинаның басында болған жағдайлар жазылған. Ол дәрі жақпаған жағдайда ішкі мүшелерінің барлығы ауырып, комаға түсу қаупі бар екен. Енді сол кінәлі болмағанда не? Ал бұл мәселеге қатысты журналистер келеді дегенді күтпеген Боралдай кент ауруханасының қызметкерлері бұл жағдайға өздері де аң-таң болды. Өйткені тез арада хабарласып анықтап білгендей, олардың журналында Евгенияның бір ғана баласы тіркеуде тұр. Ал бақилық болған Василинаның аты тіпті журналға да жазылмапты. 13 октябрь күні болған вызовты біздің журналда 4-ші бригада, осы біздің поликлиникаға қатысты бригада. Мен обслуживаться етілген, осы вызыпты обслуживаться еткен фельдшер Джөкеев трудовой еңбек демалысында екен. Фельдшерден жұмысқа шыққаннан кейін анықтап жауап береміз. Осылайша бұл істің анық-қанығы жедел жәрдем қызметкері еңбек демалысынан келгесін белгілі болмақ. Ал қайғыдан қан жұтқан отбасы кінәлі ақ халаттының жұмыстан шығарылып, тиісті жазасын алуын талап етіп отыр. Салтанат Шырынхан, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы облысынан.